облыс орталығында осыдан бір жеті бұрын ғана өздеріңіздің провизорлық стационар ашылған болатын. Енді осы стационар жұмысы қалай жүргізіліп жатыр, ең басты біздің көпшілік көрермендеріміз естімегенде болар. Осы орталық жайлы толығырақ мағлұмат беріп өтсеңіз, қанша орын ашылған және қазір жағдай қалай, ахуал? Яғни 140 орынға ашылған 10 төсектік, яғни жан сақтау бөлімі және 130 төсек басқа да бөлімшелерге арналған бөлімше. Біз облысымызда 6 бөлімше бар. Сол бөлімшелерге одан бөлік орталығы ашылған. Сол бөлімшелерге туберкулез науқастарын апарып жатқыздық. Және бұл бөлімше таза және арнайы дезинфекциялық шараларды жасалып, осындай провизорлық мекеме ашып, көмек көрсетіліп жатыр. We'll be right back.